Армысыздардақтағайын арнада бірінші байлық бағдарламасы. Соңғы 10 жылда балалар неврологының қабылдауында неврозға ұқсас ауытқулармен баратын 5-10 жастағы балалар көбейіп отыр. Компьютер және компьютер қондырғылармен таныс 4-5 жастағы балалар басқа да шағымдармен дәрігерлерге көбірек жүгінетін болған. Балалар неврологына барғанда ата-аналардың балаларына қоятын бірінші шағымы бұл ызақорлық. Агрессивтілік, психикасының бұзылуы. Кейін бұған ұйықтай алмау, ұйқысырап сөйлеу, ұйқысырап жүру қызметтерінің бұзылуы да қосылады. Мұндай балалар мектепте мектеп бағдарламасын нашар меңгереді, жадысы төмендейді, зейіні бұзылады. Ал біздің өңірімізде туа біткен даму кемістіктері бар сирек кездесетін ауруларға шалдыққан балалардың саны артып отыр. Бас миы қан тамырларының артериалды аневризмалары, гидроцефалия, бас миының ісігі осындай дертке шалдыққан балаларға дұрыс ем жүргізу дәрігерлердің басты міндеті болып отыр. Бүгін біз балалар невропатологы Жадыра Шүкірғалиқызымен осы тақырыпта әңгіме қозғаймыз. Қазіргі таңда біздің бөлімшеде әртүрлі неврологиялық аурулары бар балалар көптен көп түсуде. Соның ішінде балалар сал ауруы, яғни ДЦП, әртүрлі құрысу аурулары, судырғылар онда көптен көп кездесуде. Бұрынға қарағанда күнде тырыспамен, яғни құрысумен балалар көптен көп түседі бізге. Және де гидроцефалия ауруы бұрынға қарағанда қазіргі таңда кішкентай балаларда, жаңа туғанда, бір айын, екі айында балаларда обструктивті гидроцефалия диагнозымен түсіп жатады. Нейрохирургиялық коррекция жасалып жатады. Ол балаларға бізде нейрохирургиялық отделение бөлімше бар. Сонда нейрохирург мамандар оларға операция да жасап жатады. Қазіргі таңда балаларда көбінесе кездесетін яғни невриті, бетіне нервісінің именно салқын тегенен яғни пайда болады. Күн суытып кетті, біз уже білеміз, біздің отделениеге невритпен бала көбірек түседі. Балалар жаңа жылы киінбей, көктемде көп жаланбас, жаңа шарф ештеңе тақпай сыртқа шығады, сол кезде невриті пайда болады. Бет әлпеті қисайып кетеді, енді оң жақты болады, сол жақты болады, әр балада әртүрлі салқын тигізуіне байланысты. Әсіресе жаңағы жасөспірімдерде егер дер уақытында жүгінсе дәрігерге, онда эффектісі негізі жақсы. Әр балада әртүрлі уақыты. Кейбір ата-аналар жүріп қалады, стационарға келіп емделмейді, бақсыға барамыз, жаман жер басқан деп, сондай сенет, бақсылар емдейді деп көп уақыт өткізіп алады. Ондай кезде енді емдеу кішкене қиынға түседі. Бір екі жұма уақыт өткізіп алса, бір жұма, екі жұма уақыт өткізіп алады. Бәрібір біздің стационарға келіп түсіп жатады. Облыстық көппенді балалар ауруханасының дәрігер невропатологы Жадыра Шүкірғалиқызының айтуынша, соңғы кезде балалар арасында бас миының түрлі ісіктері кең таралған. Дәрігердің пайымдауынша, бала кезде пайда болған ісіктерді емдеуге мүмкіндік бар, тек уақыт создыртып алмау қажет. Гидроцефалия әрине емдеу түріне байланысты, жаңағы айтқандай обструктивтік қиын түрі болса, онда ол операция жасалады міндетті түрде. Сыртқы ішкі гидроцефалияда консервативті жолмен де емдейміз, өзінің емі бар, дәрілері бар, тағайындаймыз. Бірақ оның себебі көбіне енді ол инфекцияға байланысты. Жалпы енді менің бірінші орында ата-аналарға айтатын кеңесім, жеткілікті жоспарлау керек, себебі қазіргі ата-аналарда көбінде денсаулығында кінәраттар болады. Соның ішінде әйел денсаулығында әртүрлі инфекциялар, даже анемия ауруы, былай қарағанда қиын ауру емес сияқты болып көрінгенмен, именно неврологиялық жүйке жүйесін баланың дамуына өте кері әсер етеді ол аурулар. Себебі гемоглобин бізде организмде оттегіні именно миға, нерв жүйесіне тасымалдайтын белок болғандықтан, егер анада гемоглобин аз болса, балада да аз болады, және балаға миына оттегі жетіспейді деген сөз. Оттегі жетіспегесін нерв жүйесі ол дұрыс дамымайды. Сондықтан жүкті әйелдерде анемия болмау керек. Болса, әртүрлі неврологиялық ауруларға алып келеді балаларды.
Ал бас ми қан тамырларының аурулары әсіресе инсульт мәселелерінің өзектілігі тек ересектер арасында ғана емес, балалардың арасында ерекше орын алуда. Инсульт егде жастағы адамдарда ғана кездесетін сырқат болып табылмайды. Медициналық статистика мәліметтеріне сүйенсек, соңғы кезде балалардың инсультпен сырқаттанушылығы 55 жастағы ересектердің инсультпен сырқаттанушылығымен пара-пар, яғни тең тұр. Енді түріне байланысты, көбінесе қазір балдарда қан тамырларының дұрыс дамауы мидың, яғни әртүрлі аневризма болып жатады. Оны, мысалы, бала ауырмай-ауырмай, есейе келе, аяқ астынан инсульт болып қалуы мүмкін. Содан кейін тек ата-аналар біліп жатады. Тексерістен өткеннен кейін, миын томографияға, МРТ-ға түсіргеннен кейін, балада миында, қан тамырында сондай ақау бар екен. Және де гипоксиядан жаңағы айтқан әйел адамның инфекциялары, жаңағы анемия, гипоксия, асфиксия, жаңағы босану кезінде баланың асфиксия болса, яғни миына оттегі жетіспеген кезде, ондай балдарда даже кішкентай жаңағы туған балдарда да инсульт болып жатады. Я бұрын геморрагиялық инсультке негізінен ересек жастағы адамдар шалдығатын. Өкінішке орай қазіргі статистикаға сүйенсек, бұл аурудың ерте жастағы балалар арасында да кеңінен тарағандығы байқалып отыр. Жалпы сәбилер арасындағы аурулардың көбеюін дәрігерлер отбасындағы проблема, жоспарсыз жүктілік және жас аналардың денсаулығына немқұрайлы қарауынан деп түсіндіреді. Сәбилердің арасында білмеймін ауру көп, қазір енді көп сәбилер, былай айтқанда мектеп оқушылары қарасан, үйден де шықпайды ғой, ауа жұтпайды, барлығы компьютер, телефон. Ал біздің кездерімізде мысалы, біздің қыздарымыз, балаларымыз мысалы, сырттан ойнауға, ойнап ішке кіргізе алмайтын едік. Әзер кіргізетін. Әзер кіргізетін едік, итті қараңғы түскенде кіргізесің, міне уже қараңғы түсті деп. А қазір сыртан бір бала көресің ба ойнап жүрген? Жоқ, от көрмейсің. От ауа жетпейді, таз ауада ешқандай бала демалмағасын, ойнамағасын, менше аурудың бәрі содан болатын шығар деп ойлаймын. Сосын күтінейін десең де бір жағынан қазіргі айлық деген азғантай, бір-бір витаминің мысалы деген 5000 теңге, 6000 теңге тұрды. Оны екінің бірі әйелдер ала алмайды. Құты қандай зарплатпен, ол сен семьясына сұрай ма? Ол ана витаминді алып іше ма? Менше тоже жол солай мысалы. Сондықтан әйелдердің ауру болатыны содан. А балалар енді мұны көз көре өзіміз көріп отыр ғой қазір. Действительно онлайн дейді, ал үйден оқиды, компьютер. Қыздарға айтарым, келіншектерге, ана олға жастайынан мектеп кезінен дайындалу керек сияқты. Жас кезінде олар өзін денсаулықтан көп қарамайды. Өз тұрмысқа шыққаннан кейін зардабын көріп атады. Жеңіл жүреді, жеңіл жүреді қыздар. Қазір бас киім кимейді басына. Сол бас киіммен аяғын жылыстаса ол. Жақсы болады ғой денсаулық. Дүниеге де денсау бала келеді дейсіз ғой. Өзім баланы да сыртқа шығарып тұру керек мына аяздарға. Қамқорын қымтай бермей сыртқа кішкене ауаға да шығарып таза ауаға серуендету керек. Қазір балдардың бәрі кішкентай балдардың бәрі соткамен отыр, сыртқа шықпайды, ойнамайды. Қазір ойын түрлері қыста көп қазір. Жаңағы дұрыс тамақтанбау, питание. Енді өзім де қазір кішкентайым бар осы жаста келгенде. Шүкір аллаға шүкір, дені сау. Болашақ келіндерге, аналарға жаңағы жылы киініп, жаңағы гигиенасын жақсы сақтап, өзінің жаңағы нервілік жүйесін жақсы сақтау керек. Ең басты мәселе нерві жаңағы өзін өзін жаңағыдай. Қалпында, бір қалыпты тамақтану жүйесі, ауаға жаңағы өзінің жаңағы иммунитетін көтеріп, жақсы қарым қатынас өз өзінің көңіл күйін жақсы сақтау керек. Іштегі баланы солдан тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Көбінесе мен ойлаймын, жастар қазір көзі сақтанбайды ғой. Мына салқындық кезде жеңіл жүреді, жүйкелерін сақтамайды мысалға. Әртүрлі ол тағы да үй отбасынан басталады деп ойлаймын, тәрбиеден ананың қыз балаға беретін тәрбиесі. Сосын здоровый образ жизни дейді ғой, мысалға спорттық жаңағы айналысу. Сонымен қатар өз өзінің личный гигиена, соны сақтау керек міндетті түрде. Содан басталады. Қала тұрғындарының пікірімен де келісесің. Әлбетте жасаналар сәби көтерген соң көбінесе қаназыққа ұшырайды. Есесіне олар нұсқаулықтар бойынша дәрігерлердің тағайындаған препараттарын дұрыс пайдаланбайды. Ата-аналарға берер кеңесім, кішкентай балаңызда әртүрлі бір ауытқулар байқап жатсаңыз, әкесінде де солай болып еді,
кетеді ғой, кішкентай әлі өссін, сосын көрерміз деп, дер уақытында дәрігерге жүгінбейтін ата-аналар бар. Әр ата-ана, әр ана біледі ғой, қай уақытта мойнын ұстау керек, қай уақытта отыру керек, қай уақытта яғни жүру керек деген сияқты. Соларға көңіл бөліп, дер кезінде невропатолог маманына қаралу керек, және де соңғы уақытта тағы да жиі кездесетін психикалық даму қалыс қалатын балдар өте көп. Онда да ата-аналар көп уақыт өткізіп алып жатады. Яғни папасы 3-те сөйлет, 4-те сөйлет, 5-те сөйлет деп, яғни әлі сөйлейді ғой, бәрін былай түсінеді деп, әлі әртүрлі ырымын жасадық, скоро сөйлеп кетеді деп сөйтіп көп уақыт өткізіп алып жатады. Сондықтан оған да көңіл бөлу керек. Ал балалар неврологиясының жүйке жүйесі аурулары ішінде жас нәрестелердің арасынан шығып жатқан эпилепсия ауруы ең көп пайызды алып отыр. Бұл медицина мамандарының келтірген мәліметі. Эпилепсия ерте жастағы балалардың психикалық дамуына көп әсер етеді. Диагноз қойып, уақытында емдемесе, кейін балалар өзіне өзі көмек бере алмай, мектепке бара алмайтын мүгедектік жағдайға жетуі де мүмкін. Дәрінің әсерімен, күшімен судорогыны тоқтатып, ары қарай болдырмауға болады. Бірақ ол әрине емге байланысты. Себебі кей ата-аналар яғни рекомендацияны толығымен орындайды, кейбір ата-аналар дәріні көп ішкізгісі келмейді, соған байланысты. Егер дұрыс терапия қолданылған болса, негізі судорогыны болдыртпауға, құрысуды болдыртпауға болады. Но 100% емделді деп, бұл диагнозда ешқашан айтылмайды. Себебі әрине әртүрлі, тұқым қалаушылықта факторлар болуы мүмкін. Және де мидағы органикалық зақымдалуға байланысты болуы мүмкін. Яғни миында кеста болса, именно ми қабатындағы, ішкі қабатындағы кеста болса, онда әсер етуі мүмкін. Немесе әртүрлі енді ісік болса, гидроцефалия, банаға айтып жатқан ауруымыз, сондай өзгерістер болса, мысалы органикалық себептерден мидағы судорога болуы мүмкін. Қазіргі таңда балаларды неге судорог көп деп ойлаймын? Әсер етеді. Балдар кеш жатады, түнімен жүреді, шыны керек. Сосын ең үлкен әсер қазіргі енді гаджеттарымыз өте әсер етеді. Миға көп салмақ түсіреді. Жас балалар түнде телефон көп қарайды, шыны керек. Сондықтан соның ішінде басқа жүйелерге қарағанда именно миға, именно жаңағы нерв жүйесіне үлкен кері әсері тиеді. Миопатия тұқым қуалайтын аурулардың қатарына жатады. Миопатия ауруына шалдыққан балалардың бұлшық ет клеткаларындағы зат алмасу процесі бұзылып, бұлшық еттеріндегі белоктар ыдырап, жүріп тұруына кедергі келтіреді, сондай ақ баланың өсуіне мүмкіндік бермейді. Өкінішке орай бұл сырқатқа ұшыраған сәбилер де біздің өңірімізде жиі кездесіп отыр. Кейбір ата-аналар дұрыс түсінбейді, біздің тұқымда ондай болған жоқ депті. Но бұл тұқымға байланысты емес, тұқым қалаушылық әсері бұл жерде наследственность ешқандай әсер етпейді. Ол на геннің уровне, яғни балада бір геннің дұрыс дамымауы, яғни соның әсерінен балада миопатия, миастения деген аурулар пайда болады, бұлшықеттер бос болады. Бұрын негізі бұндай миопатия, спинальный мышечный атрофия ауруларын көп қоймайтын еді. Диагнозды себебі ДЦП ауруымен, яғни балалар сал ауруымен шатастыратын еді. Банағы да айтқандай, диагностиканың төмендігінен. Ал қазір енді-енді ғана емі табылып жатыр. Спинальный мышечный атрофия ол өте ауыр ауру, бірақ емі табылып жатыр. Осы Қазақстанда биыл тек 2020 жылы препараттар енгізіліп жатыр. Ол бірақ та бізге әлі жеткен жоқ, енді бізде ондай жұмыс істеп көрген жоқ сол препаратпен, но болашақта жұмыс істейміз деген ойдамыз. Қазақстанға енді келіп жатыр 2020 жылы. Ал жалпы енді симптоматикалық ем, жаңағы емдік дене шынықтыру, жаңағы әртүрлі массаж. Диспорт препараты өңіріміз бойынша
бүгінгі таңда 50 науқасқа жасалынған. Дәрігердің айтуынша, бұл препаратты енгізгеннен кейін емдеу нәтижелерінде қимыл әрекеттері жақсара түседі. Аяқ-қол және буындарына бұлшықет тонустары азаяды, психоэмоционалдық және сөйлеу дамуының жақсаруы да байқалады. Бұның барлығы әрине Батыс Қазақстан облысы әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының қолдауынсыз мүмкін емес. Яғни 2018-2020 жылдарға денсаулық сақтау басқармасы мен деспорт алуға ақша қазынадан бөлінген. Қазіргі кезде біздің бөлімшеде жаңа әдіс енгізілді. Ботулино терапия деген. Ботулино терапия ол әртүрлі салаларда қолданылады. Тек қана неврологияда емес, офтальмологияда, гинекология, урология, эстетикалық медицина, яғни косметологияда да қолданылады. Мақсатымыз біздің балалардың сал ауруы ДЦП кезде, және де инфекциядан кейін, әртүрлі травмадан кейін, инсульттан кейін балаларда спастика пайда болады. Яғни бұл шығыттердің тонусын жоғарылауы. Ол біріншіден қозғалысын шектейді баланы. Екіншіден баланың күтімін қиындатады ата-аналарға. Сондықтан сол бұлшықеттердің тонусын азайту мақсатында, спастикін азайту мақсатында бұл терапияны жүргіземіз. Ол препарат бұлшықетке енгізіледі. Бұлшықеттерді енді дәрігерлер өздеріміз таңдап аламыз. Астана қаласында 3 дәрігеріміз оқудан өтті. Және қазіргі таңда балаларға осы терапияны жүргіземіз. Керек бұлшықеттерді, мысалы, қолында шектеу болса, қозғалысын қолына, аяғына осы аяғына, өзін керек бұлшықеттерге, бұл препаратты енгіземіз. Препаратты енгізгеннен кейін бұлшықеттер босаңсыйды, және де баланың қозғалысы жеңілдейді. Және, мысалы, күтім қиындауы болса, ата-аналарға бала тырысып, яғни, мысалы, даже баланы киіндіру қиын болса, памперсін ауыстыру қиын болса, осы терапия арқылы баланы бұлшықеттері босаңсып, қозғалысы жақсары, баланы сондай жақсы, негізі жоғары эффекті препарат диспорт деген, ешқандай кері әсері жоқ десек те болады, 100% бірде бір 46 балаға жасалды осында бұл. Бірде бір балада ешқандай кері әсері болған жоқ. Кем дегенде 3 айдан 1 жылға дейін әсері болады. Стационарға жатып емделген кезде жасалмады. Және әсері, мысалы, аяқталып бара жатса, қайтадан стационарға жатып, ата-аналар бұл терапияны ала алады. Қайталауға болады. Қайталауға болады. Қадірлі көрермен, бүгінгі осы қоғамның байлығы балалардың саулығына көңіл бөлейік. Арнада амандықпен кездескенше сау болыңыздар.